Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгін біз бір айнымасқа сызықты теңдеуге берілген мәтінді есептердің V және S деңгейлері бойынша есептерді қарастыратын боламыз. Қазір оқулығымыздағы 799-шы есеп. Дүкенге әрқайсысы 1,5 килограммнан және 1,8 килограммнан барлығы 11 орам өрік әкелінді дейді. Яғни дүкенге өрік әкелінген екі түрлі, яғни біреуінің коробкасының ішінде, бір коробканың ішінде 1,5 килограммнан бар екен. Ал екінші коробканың ішінде одан сәл көптеу 1,8 килограммнан өрік бар. Екі коробка, мынаның біз білмейміз, бірінші 1,5 килограммдық коробкадан нешеу екенін, 1,8 килограммдық коробкадан нешеу әкелгенін білмейміз, бірақ екеуіндегі коробкалардың санын қосқанда 11 коробка бар екен. Олай болатын болса, біз 1,5 килограмм коробканың санын x деп алсақ, онда 1,8 килограмм коробкалардың саны 11 азайту x деп белгілеп аламыз. Есепті әрі қарай тыңдаймыз. 1,5 килограммнан оралған барлық өріктің массасы 1,8 килограммнан оралған барлық өріктің массасына тең дейді. Яғни, мына 1,5 килограммнан x коробка алынып тұр ғой. Сонда 1,5x тең дейді 1,8 11 минус x-қа. Яғни, осы екеуіндегі өріктің салмағы 1 дейді. Ал қарапайым теңдеуді шығарамыз. 1,5x тең 1,8-ді 11-ге көбейтейік. 19,8 минус 1,8x. Әрі қарай 1,5, яғни x-тарды теңдіктің бір жағына, екінші жағына сандарды жинақтаймыз. 1,5x минус 1,8x-ті теңдіктің сол жағына плюс таңбамен шығарамыз, қарама қарсы таңбамен. Сонда бізде болады 19,8 өзін қалдырамыз. Әрі қарай 1,5x-ға 1,8x-ті қоссақ, бізде болады 3,3x-ға тең 19,8. X-ті табамыз. X-ті табу үшін 19,8-ді бөлеміз 3,3-ке. Сонда X тең болады 6. Біз 6 коробка, X коробка деп біз қайсын айттық? Салмағы 1,5 килограмм. Әр коробка деп 1,5 килограммнан болғанда, ондай коробканың саны бізде 6 екен. Ал екінші 1,8 килограммдық коробканың саны 5 екен. Біздегі есептің жауабы, мына 1,5 килограмм салынған, әр коробке 1,5 килограммнан салынған коробкалардың саны нешеу дейді? Жауап 6 коробка екен. Келесі есебіміз 800-ші есеп. Бидай егілген 2 алқаптың ауданы 100 гектар. Яғни бізде 2 алқап бар. Бірінші алқап және екінші алқап. Осы 2 алқаптың дейді жалпы ауданы 100 гектар жер екен. Бірінші алқаптың әр гектарынан 12 центнерден дейді. Енді мына жерде біз әр алқаптың қанша екенін білмегендіктен, біз бірінші алқапты x деп алайық, екінші алқапты 100 азайту x деп алайық. Екі алқаптағы гектар ол бізде 100-ге тең. Әрі қарай, бірінші алқаптың әр гектарынан 12 центнерден, яғни бірінші алқап бізде x қой, әр гектарынан 12 центнерден алады. Ал екінші алқаптың әр гектарынан 10 центнерден өнім алады дейді. Екінші алқап бізде неке мынау? 100 минус x одан 10. Әрі қарай, екінші алқаптан алынған өнім, мінеке мына өнім, бірінші алқаптан алынған өнімнен 18,4 кем дейді. Яғни бірінші алқаптағыдан 18,8-ге кем деп тұр тоннаға. Ал мына теңдеуді шешіп көрейік. 12x минус
18 bütün 10'dan 8 özü teñdiktiñ sol jağında örnekter özkeñşe kaldıramız. Rakşanı aşıp köbeytik. 100'de 10'a köbeytsek bizde 1000 minus 10x. Endi x'lärdi teñdiktiñ sol jağına jıynayık. 12x plus 10x. E 10x minus 10x teñdiktiñ sol jağına plus tañba men barada. 1000 plus tañba men teñdiktiñ oñ jağına ötedi. Әрі қара есепті шығарамыз. 12x-ға 10x-ті қоссақ бізде болады 22x тең. 1000-ға 18 бүтін 10-нан 8-ді қоссақ 1018 бүтін 10-нан 8 шығады. X табамыз. X-ті табу үшін 1018 бүтін 10-нан 8-ді бөлеміз 22-ге. X'ten neke bizde okuluğumuzda A, V, S, D deyip eseptlerden javapları berilgen. Sondağı V javapka sakes kered eken 46 bütün 10'dan 3'ke ten boladı eken. Javabı V dengedegi osu 46 bütün 10'dan 3. Neke bizden birinci X'ten alkaptın kança gektar jer ekendigin bizden sorap otur. 46 bütün 10'dan 3 gektar eken. Келесі есебіміз біздің 801 есеп. Күмістің 2 қоспасынан 3-ші қоспа дайындалды дейді. Яғни, күмістің бізде 2 қоспасы бар, 1-ші және 2-ші қоспа. Осы екеуінен қазір бізге 3-ші қоспа дайындайды. Яғни, осы 3 қоспа туралы есеп болайын деп тұр. 1-ші қоспаның массасы 50 грамм. Яғни, күмістің массасы 50 грамм. Оның 60% таза күміс дейді. Мінекей, мынаның 60% таза күміс. Таза күміс деп қояйық. Ал екінші қоспаның 80% таза күміс дейді. Екінші қоспаның некен қанша бар екен білмейміз. Сондықтан біз грамын x деп аламыз. X грамм. Бұл x грамның 80% таза күміс екен. Мына x-тің 80% таза күміс екен. Бұл да мінекей таза күміс. Енді бізде 3-ші қоспа бар. 3-ші қоспа ол мына екеуін қосқаннан пайда болған. 1-ші қоспа мен 2-шіні қосамыз. Сонда 50 плюс x. Бұл бізде 3-ші қоспаның массасы. Бұл 3-ші қоспаның массасы дейді 64% таза күміс дейді. Мынаның 64% таза күміс. Мына сөздердің бәрі таза күміс. Енді есеп бізге сұрап тұр. Екінші қоспаның массасы неше грамм дейді. Яғни мына x-ті бізден сұрап тұр. Екінші қоспаның массасы. Ал біз қалай жасаймыз? Алдыменен мына 50 грамның 60% қанша болады? Соны таза күмісті есептеп алайық. Яғни ол деген сөз 50 көбейту 60% деген процентті санға айналдырсақ 100-ден 60 болады ғой. Қысқартқан кезде 0.10-нан 6 болады. Яғни мінекей 60% 50 көбейту 0.10-нан 6 болады екен. Екінші x бар ғой бізде қоспамыз. Екінші қоспа. Оның 80% дейді. 100-ден 80 ол бізде болады 0.10-нан 8x. Мінекей мына екінші қоспадағы таза күмістің салмағы, мына бірінші қоспадағы таза күмістің салмағы. Енді бізде үшінші қоспа пайда болды ғой, 50 плюс x деген. Бұл қоспадағы таза күмістің салмағы 0.164 болады енді. 0.164. Мінекей мына теңдеуді қазір шығарамыз. 50-ді 0.10-нан 6-ға көбейтсек, бізде 30 болады. Плюс 0.10-нан 8x-ті өз күйінше жасайық тең. 50-ді 0.164-ке көбейтсек, бізде 32 шығады. 0.164-ті x-ға көбейтеміз. 0.164x болады. Ал енді теңдеуді шешу үшін x-тарды теңдіктің сол жағына жинақтайық. 0.10-нан 8x минус 0.164x тең 32 минус 30. Енді 0.10-нан 8-ден 0.164-ті алып тастаймыз, сонда бізде болады 0.116x тең
32'den 30 alamız. 2 kaladı. Әр қарай x-ті табу үшін 2-ні бөлеміз 0.16-ға. Сонда x тең болады 12.15-ке. Мінекей, мына шыққан сан 12.15 екінші қорытпадағы күмістің салмағы екен. Яғни екінші қорытпаның салмағы. Мына жердегілердің барлығы бізде таза күміс. Келесі есеп 800. Екінші есеп. Бұл есеп бізде былай дейді балдар. 3 таңбалы сан дейді. Және 2 таңбалы санның қосындысы 269. Енді біз өткенде білеміз ғой, 3 таңбалы санды A, V, S деп алайық. Сосын төбесіне сызықша қоямыз. Яғни бұл 3 таңбалы сан дегенді білдіреді. Және осыған қосамыз 2 таңбалы санды. Оны бір D, E деп алайық. 2 таңбалы санды қостық. Сонда бізде оның қосындысы болып тұр 269-ға. Есепті әрі қарай тыңдаймыз. Осы сандардың екіншісі, бірінші санның соңғы цифр 5-ті өшіріп тастағанға тең дейді. Яғни, мына екінші сан, мына тұрған екінші сан, бірінші сандағы соңғы цифрындағы 5-ті өшіріп тастаған кезде, сондағы алдындағы 2 цифр санға тең болады дейді. Ол деген не деген сөз? Демек, А, В-ны қалдырамыз да, С-ның орнына 5-ті жазамыз. Плюс, Д, Е, Д-е. Сол мына 5-ті өшіріп тастаған кезде дейді, соның алдындағы сан дейді. Сонда 5-ті өшіріп тастаған кезде, мінекей мына 5 жоқ болса, мінекей былай қарайық, 5 жоқ болса, соның алдындағы сан бізде А-в. Демек Д-е-нің орнына А-в-мен жазуға болады деген сөз. Әрі қарай тең 269. Ал мына есепті қалай шығарамыз? Ол үшін біз былай жазсайық. А-в 5 сықша, мінекей 3 таңбалы сан ғой. Қосамыз, енді бағана бойынша қосайық, мынау 2 таңбалы сан ғой. 2 таңбалы сан А, В деп былай қосылады. Ал екеуін қосқанда шыққан сан бізде 269. Мінекей осы бойынша қазір реттеп табамыз. 5-ке нешені қоссаң 9 болады? 4-ті. Демек, мына жерден көріп тұрмыз, бізде В тең 4-ке. В тең 4-ке. Ал онда мына жердегі V-да 4-ке тең болады. 4-ке қандай санды қоссаң 6 шығады. 2-ні олай болатын болса, А бізде 2-ге тең. Демек, біздің сан табылды деп есептейміз. А-ның орнына 2-ні қойсақ 2, В-ның орнына 4-ті қоямыз. Ал 5 бізде беріліп тұр. 245 қосамыз. А-В бізде 2-4. Мінекей 9-6-2. 269. Демек, біздегі 3 таңбалы санымыз 245 екен, ал 2 таңбалы сан 24 екен. Мінекей 802-ші есепті осылай шығаруға болады екен. Ал құрметті оқушылар, біз осы бір айналысы бар сызықтық теңдеу тақырыбындағы мәтінді есептерге 2 сабағымызды арнадық. Біздің сабақтарымыз ұнаса, түсінікті болса, біздің арнамызға тіркеліп, лайк қоюды ұмытпаймыз. Және келесі сабақтарды жіберіп алмас үшін біздің әрбір сабағымызды қадағалап, өздеріңнің пікірлеріңді қалдырып отырыңдар. Келесі сабақта кездескенше.